الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ثم من بعد السلام عليكم ورحمة الله في في إمامنا عارنده يوان آدم құран оқиды ма ханафи масабы бойынша имамның атына ұйыған адам құран оқымайды оған қатысты дәлелдер абдулла ибн аббас разиаллаху анху жеткізген хадисте алланың елшісі саллаллаху алейхи уасалям намазда құран оқыған кезде сахабалардың бірі оның бірге құран оқыды дейді екеуінің дауыстары де араласып кетті дейді артынша аллах тағала сүресінің 204 жүз аятын түсірген Бұл аят отаға таала. Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Уа иза кури аль-кур'ану фастэмиу леху уанситу ляъаллакум турхамун. Садакаллахуль азим. Қашан Құран оқылған кезде, оған құлақ салтындандар және үндемеңдер. Сендер мейірімге бөленесіңдер дейді. Имам Ахмад рахимахулла, бұл аят қалымдарымыз бір аздан келді, намазға қатысты аят деп жеткізген ғалымдарымыз жоғарда келтірілген аяттарды былай деп түсіндірген тыңдаңдар деп айтылған бұйрық дауысталып оқылатын намаздарға қатысы деген ал үндемеңдер деп келген аят іштей оқылған намаздарға қатысты деп түсіндірген алланың елсі саллаллаху алейхи уасалям хадисінде негізінде имам басқалары оған намазда ілесу үшін қойылған егер имам тәкпір алса сендер де тәкбар алыңдар қашан имам құран оқыса үндемеңдер деп ескірткен сахаба сәйд ибн сәбит разиаллаху анхудан имамның артында ұйған адам құран оқиды ма деп сұраған кезде ешбір жерде имамның артында ұйған адам құран оқымайды деп жауап берген ханафи мазхабының ғалымдары осы құран хадистерді ала отырып имамның артында ұйған адам құран оқымайтындығын бір ауыздан келіскен бірақ та имамның артынан ұйған адам сүннет дұғаларды ғана оқиды аллах тағала естіп білгендерімізге амал етуімізді баршамызға нәсіп етсін уахиру дауана әлхамдулиллахи раббил алямин